қалайсыздар? Сіздермен иммунитет көтеретін сок жасайтын боламыз. Бізге ол үшін қызылша піспеген қалауыңызша ала бересіз, қанша штук керек болса да. Мүйіз жуылған, мед, негізін ала қоссаңыз да болады мед орнына, және гвоздика. Гвоздиканы өз қалауларыңыз бойынша. Мінекей қызылшамызды теркіден өткізіп алдық. Енді бұны банкіге салып, мүйіз, бал қосып, үстіне қайнаған ыстық су құйып бір күнге тындырып қоямыз. Негізі қызылшаны күнделікті қайнатып жесеңіздер, күшті ішіңізді тазалайды, қан тазалайды, бетіңізді тазалайды. Қызылшаның пайдасы өте көп. Міне енді осыған қайнаған ыстық суымызды құямыз, сонымен сок дайын болады. Ас болсын. Негізі қызылшаны күнделікті тамақ алдында 15-20 минут бұрын жеп тұрсаңыздар, бір қызылшаны пайдасы зор. Әрбір тамақ алдында. Азанда, түсте, кешке